Саламатсыздарма? Қызылорда қаласы Сыр бөбегі бөбекжай бақшасының тәрбиешісі Құлжымыр Сәуле Төреханқызы. Бүгінгі біздің ойнайтын ойынымыздың тақырыбы қайсысы көп, қайсысы аз деп аталады. Балалар, ойын ойнауға дайынбыз ба? Келе ойындар. Балалар, біз бүгін санаумен салыстыруға арналған қайсысы көп, қайсысы аз деген ойын ойнаймыз. Ойынның шарты бойынша біздің алдымызда түрлі түсті карандаштар бар. Осы карандаштарды өзіміздің ұнаған түсімізге қарай жинаймыз, оны санаймыз және ұзындығы қысқалығы бойынша салыстыратын боламыз. Жарай ма? Олай болса іске сәт бастаймыз тез. Жасын болып кел. Есінен болдың апай. Жарайсың. Ал, Жасын, сен бірінші болдың, я? Жасын, санаш қане карандашыңды? Қандай түсті карандаш сенде? Көп. Санай ғой. 1, 2, 3, 4, 5. Жарайсың. Шахмардан, сенде қандай түсті карандаш? Қандай түсті карандаштар? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Нешеу болды? 10. Жарайсың. Нұрислам, сен санай ғой. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Нешеу? Сені қоқтан Жетеу және алқа берді ғой менде. санай ғой. Сам жетеу өзі. 2, 3, 4, Нешеу болды? Бесеу. Ал енді арғалай балалар, біз осы жинаған карандашымызды енді партаның үстіне қойып, қайсысы ұзын, қайсысы қысқа екенін анықтайтын боламыз. Қанеке жылдам тез қоямыз. Кім бірінші болды? Ал Жасын айта ғой, сенде ең ұзын қайсысы карандашың? Я, ең қысқасы қайсысы карандаштың? Шахмардан сенде қысқа карандашыңды көрсетші. Ұзын карандашың қайсы? Нұрислам, сенде қайсы ұзын, қайсы қысқа? Бұл? Ұзын. Қысқа карандаш қайда? Әлинұр сен айта ғой. Қайсы ұзын карандаштардың ішінде? Жарайсың. Ең қысқа карандашың? Жарайсыңдар, балалар, керемет. Ойын сендерге ұнады ма? Олай болса, бүгінгі ойындарым үшін сендерге үлкен рахмет. Сау болыңдар.